Бала демекші 17-ші қараша халқаралық шала туған нәрестелер күні. Осыған орай Елордадағы 28 ілмек қоғамдық қоры әлжуаз балаларға ойыншықтар мен тоқыма бұйымдарын әзірлеп, қаладағы нөмірі 11-де-1 қалалық балалар ауруханасына арнайы табыстады. Әлемде жыл сайын 15 миллион нәресте шала туса, елімізде олардың саны 1500-ға жуықтайды. Мамандардың айтуынша, нәресте күтімінде ана сүтінің маңызы зор. Өздігінен емуге де әлі жоқ, оның үстіне орталық жүйке, тыныс алу, зәр шығару сияқты жүйелері жетілмеген бала нәзік болады. Сондықтан дәрігерлер мұндай шақалақтарға жасанды қоспа емес табиғи сүт берген абзал дейді. 28 ілмек клубы құрылғалы олар перинаталдық орталықтарға балалар үшін 150 мыңнан астам киім таратқан. Бұндай балаларға арналған комплектілерді өз еркімен волонтерлар тоқиды. 100% жүннен жасалған жіптен тоқимыз. Өйткені ол баланың денесін тітіркендіріп, ұйықтап қалмасы үшін жақсы реакция береді. Және де баланың температурасы, оңтайлы температураны сақтап қалу үшін, сол үшін жақсы әсерін тигізеді. Осы сенбіден бастап, кейбір кәсіпкерлік субъектілерінің жұмыс уақыты бойынша шектеулер алынып тасталады. COVID-19-дың тарауына қарсы іс-қимыл жөніндегі ведомствоаралық комиссия жаңа шешімдер қабылдады. Атап айтқанда, көлік жуу, автомобильдерге техникалық қызмет көрсету және жөндеу станциялары, тігін шеберханалары, тұрмыстық техниканы, аяқ киімді, телефондарды жөндеу орталықтарының жұмыс уақыты енді шектелмейді. Сондай-ақ, жасыл аймақта орналасқан өңірлерде қоғамдық көліктің жүруі 23:00-ге дейін ұзартылатын болды. Ведомствоаралық комиссия Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан облыстарының әкімдіктеріне 10 күн мерзімде қызыл аймақтан шығу үшін эпидемиологиялық жағдайды тұрақтандыруды тапсырды. Ал 2-90-нан бастап, бала саны 300-ге дейін ауыл мектептерінде сабақ дәстүрлі формат өтеді. Қазір мұндай 3,5 мыңнан аса білім ошағы бар. Әзірге кезекші сыныптарда вирус көрсеткіші төмен. Десе де, әр өңірдегі эпидахуалға байланысты сабақ кез келген уақытта онлайн режимге ауысуы мүмкін. Жаңа оқу жылынан бастап 241 мұғалім вирус жұқтырды. Ал 302 оқушыдан ковидке ұқсас ауру белгілері байқалған. Бүгінде 452 бала емделіп жатыр. Жүргізілген мониторингтің нәтижесі бойынша мектептер офлайн режимде жұмыс істеуге дайын екендігі анықталды. Бірақ эпидемиологиялық ахуал нашарлаған жағдайда оқыту форматы бойынша шешімді өңірлік бас мемлекеттік санитарлық дәрігермен бірлесіп әкімдік жанындағы өңірлік штаб қабылдайтын болады. Ал солтүстік Қазақстанда эпидемиологиялық ахуал күн санап күрделеніп барады. Мәселен, соңғы бір аптада өңірде қауіпті індетке шалдыққандар саны 38% артқан. Облыс қазір қызыл аумақта. Инфекциялық стационарларда 955 төсек орын әзірленді. Аса ауыр халдегі 21 науқас жансақтау бөлімдерінде жатыр. Жағдайдың қиындауына санитарлық талаптардың сақталмауы себеп болды дейді мамандар. Өңірде 2 айға жететін дәрі-дәрмек қоры бар. Сондай-ақ қосымша препараттар сатып алуға жергілікті бюджеттен 357 миллион теңге бөлінді. Күні кеше президент вирустың жаңа дерегін жасырған өңірлерді атаған болатын. Бұл мәселеге қатысты жауаптылар кешенді тексеріс жүргізуді қолға алды. Қостанай облысында жабық спорттық сауықтыру нысандарының жұмысына тыйым салынады. Демалыс орындары мен шипажайлар да уақытша жабылады. Бүгін облыстың бас санитарлық дәрігері осындай қосымша шектеулер енгізді. Жаңа қаулыға сай қоғамдық тамақтандыру орындарында бір үстел басында 4 адамнан артық отыруға болмайды. Ал жол бойындағы асханалар тек жеткізіп беру қызметін көрсетуі керек. Сондай-ақ облыс аумағына және Қостанай мен Рудный қалаларына кіріп шығуға тыйым салынып отыр. Қалааралық автобус қатынасы мен такси қызметі тоқтайды. Тек жүк тасымалы арнайы қызмет көліктері қозғалысына ғана рұқсат беріледі. Айта кетейік, өңірде соңғы тәулікте тағы 57 адамнан қауіпті вирус анықталған. Павлодар облысында да пандемия жарияланғалы COVID-19 инфекциясын жұқтырғандар саны 5 мыңнан асты. Олардың басым бөлігі, яғни 67% облыс орталығында. Мамандардың айтуынша, аймақтағы эпидемиологиялық ахуал тұрақты қауырт деп бағалануда. Соңғы тәуліктің өзінде жаңа 50 дерек тіркелді. Эпидемиологиялық зерттеу нәтижесінде науқастардың 152 оқиғасы сырттан әкелінген анықталды. Бір күннің ішінде бірден 3 дерек тіркелді. Өкінішке қарай, облыста оқушылар, мұғалімдер мен қарт адамдардың инфекция жұқтыруы байқалады. Қарағанды облысының Шахтинск қаласындағы орталық аурухана жанынан жұқпалы аурулар бөлімі ашылды. Бұған дейін дәл осында емдеу орындары Теміртау мен Абай қаласында жұмысын бастаған болатын. Қазір өңірде жеткілікті дәрі-дәрмек қоры жасақталып, ауруханалар жедел жәрдем көлігімен толық қамтамасыз етілді. Әзірге аймақта эпидахуал тұрақты, жалпы індеттің екінші толқынына облыстың дайындығы қалай? Ол жайында тілшімізден білейік.
Осыдан 35 жыл бұрын іргетасы қаланған мына ғимаратта бүгін күнге дейін орталық аурухананың шаруашылық бөлім орналасқан болатын. Жуырда нысан күрделі жөнделіп, жұқпалы аурулар госпиталіне айналды. Инфекциялық қауіпсіздік бойынша бәрі сәйкес келеді, вентиляция. Емдеу орны 30 адамға арналған, іші заманауи қондырғылармен толық жабдықталыпты. Әзірге бос тұр. Ертең орталық ауруханаға түскен екі адам осында ауыстырылмақ. Әр палатада оттегі орналасқан точкалары әдейі, реанимациялық палаталарда консольдар орналасқан. Жасанды вентиляция аппараттары бізге жеткізілді. Жалпы жазбен салыстырған кезде әрине біздің жағдайымыз қазір жақсы. Науқастарды қабылдауға біз дайынбыз. Дәл осындай жұқпалы аурулар госпиталі бұған дейін Теміртау мен Абай қаласында жұмысын бастаса, санаулы күнде Балқашта ашылмақ. Жалпы бүгінгі күні Қарағанды облысында науқастарды қабылдайтын 5000 орын дайын тұр. Жуырда емдеу мекемелеріне қосымша 40 сандық рентген аппараты мен 4 компьютерлік томография сатып алынған. Өңірде 8 ПТР зертханасы жұмыс істейді. Тәулігіне шамамен 9500 адамды тексерістен өткізеді. На сегодняшний день у нас развернуто 48. Қазір облыста 48 стационар дайын, бірақ бүгінгі күні соның тек 12-сі ғана жұмыс істеп тұр. Қалған қажет кезде ашамыз. Республикалық және облыстық бюджет есебінен 270 өкпені жасанды желдету аппаратын сатып алдық. Олардың барлығы өңірдегі емдеу мекемелеріне берілді. Қазіргі таңда аймақтағы барлық емханаларға 1 миллиард теңгенің дәрі-дәрмегі үлестірілген. Бұған қоса қорда 500 миллион теңгенің препараты бар. Ал жедел жәрдем көлігімен облыстағы емдеу мекемелері 100% қамтылды. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демеспаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Әлем елдерінде коронавируспен күресті күшейтіп жатыр. Ендеше жаһаннан бірер ақпарат. Пандемия басталғалы дүниежүзінде вирус жұқтырғандар 55 миллионға жетті. Олардың жартысына жуығы қос Америка құрлығының тұрғындары. Ахуалдың ушығынан Ақштың Мичиган штатында ертеңнен бастап карантин енгізіліп, жоғары сынып оқушылары мен колледж студенттері қашықтан оқиды. Вашингтонда спорт залдары, кинотеатрлар, театрлар және музейлер жабылады. Ал Чикаго билігі тұрғындарға қажет болмаса далаға шықпауға кеңес беруде. Шектеу шаралары Нью-Джерси, Калифорния штаттарында да күшейтіледі. Еуропа елдерінде де індеттің екінші толқыны дендеп, сақтық шаралары күшейтіліп жатыр. Австрияда бүгіннен бастап карантин режимі жарияланып, сауда орындары жабылды. Ал оқушылар қашықтан оқуға көшті. Бұған дейін қатаң карантин енгізбеген Швецияда келер аптадан бастап 8 адамнан артық жиналуға тыйым салынбақ. Германия билігінде де тұрғындарға әлеуметтік арақашықтық сақтауға және мүмкіндігінше үйден шықпауға үндеді. Иранда шектеу шаралары барынша күшейтілмек. Вирус өршіп тұрған қызыл аймақтарда кешкі сағат 9-дан таңғы 4-ке дейін тұрғындардың далаға шығуына тыйым салынады. Елді мекендер арасындағы қатынас шектеледі. Жекеменшік және мемлекеттік мекемелер жабылады. Карантин тәртібі 150 қалада енгізіледі. Бұған қоса ертеңнен бастап жолаушыларда вирус жұқтырмағаны туралы анықтама болуы тиіс. Қазір Иранда бір тәулікте вирустан қайтыс болатындар 400-ден азаймай тұр. Көрші Ресейде бүгінде 400-ден астам адам көз жұмды. Бұл пандемия басталғалы бері болмаған көрсеткіш. Соңғы кезде елде вирус жұқтырғандардың тәуліктік саны 22 мыңнан азаймай тұр. Дертке шалдыққандар Мәскеу мен Санкт-Петерборда көп. Ел астанасында көңіл көтеру орындарының жұмыс уақыты қысқартылып, жаңа жыл мерекесіне орайластырылған шаралар да өтпейтін болды. Ал Крылатская мұз сарайы уақытша ауруханаға айналды. Вакцина індеттің таралуын тежеуге мүмкіндік бергенімен, оған сеніп арқаны кеңге салуға болмайды. Коронавирусқа қарсы екпе дайын болған күннің өзінде тестілеу, науқастарды анықтау және оқшаулау сияқты шараларды жалғастыру қажет. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Гебрейесус осылай деді. Айта кетейік, қазір әлемде 12 препарат сынақтың соңғы кезеңінен өтіп жатыр. Күні кеше америкалық Модерна компаниясы өз вакцинасының жоғары тиімділігі туралы мәлімдеді. Ел жаңалықтарын ойсайық. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңес хатшылығының атқарушы директоры Қайрат Сарыбайды қабылдады. Тараптар Азия кеңесіне Қазақстан төрағалық ететін 2021-2022 жылдардағы басымдықтар жайында пікір алмасты. Президент қазіргідей тәуекелі мен сын-қатері өршіген заманда бұл ұйымның аймақтық және ғаламдық қауіпсіздікті қамтамасыз етудегі рөлін арттыру мен оның институционалдық даму мәселелеріне назар аударды. Сондай-ақ басқа да халықаралық ұйымдар мен ынтымақтастығын дамытуға шақырды. Өз кезегінде атқарушы директор Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шаралары жөніндегі кеңес құрылған уақыттан бері беделді ұйым ретінде қалыптасқанын атап өтті. Сонымен қатар Душанбе саммитінде қабылданған декларация бойынша атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Кездесу соңында 2022 жылы Қазақстанда өтетін Азия кеңесінің 6-шы саммитіне дайындық мәселелері талқыланды.
Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Маңғыстау облысындағы Бозжыра шатқалында қонақ үй салу жобасына қатысты пікір білдірді. Бұл жайында президенттің баспасөз хатшысы Берік Уәли Facebook парақшасында жазды. Президент Маңғыстау облысындағы ерекше қорғалатын Бозжыра табиғи қорының аумағына салынатын жаңа қонақ үйдің құрылысына қатысты қоғамның теріс пікірін ескере отырып, үкіметке осы жобаны қайта қарау жөнінде тапсырма берді деп жазды. Президент көмекшісі қауіпсіздік кеңесінің хатшысы Әсет Исекешев ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының қауіпсіздік кеңесі хатшылар комитетінің отырысына қатысты. Бейнеконференция форматында өткен жиында халықаралық терроризмге қарсы күш біріктіру, есірткі саудасына тосқауыл қою, кибершабуылдарға тойтарыс беру сынды аймақ тыныштығына қауіп төндіретін мәселелер қаралды. Тараптар терроризмнің және онымен байланысты экстремистік идеологиялардың таралуына қарсы бірігіп күрес жүргізу үшін арнайы мәлімдеме қабылдады. Сондай-ақ ұйым аясында өзара іс-қимылды жетілдіруге бағытталған бірқатар құжаттарға қол қойды. 2021 жылы қағаз анықтамаларға деген қажеттілік толығымен жойылу керек. Бүгін өткен үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин осындай тапсырма берді. Үкімет басшысының айтуынша, әзірге көрсетілетін электронды қызметтің сапасы жөнінен Ақмола, Қызылорда, Қарағанды, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстары алда келеді. Ал Алматы облысы мен Шымкент қаласында бұл жұмыс тиісті деңгейде жүріп жатқан жоқ. Осыған орай ол жауапты мекеме өкілдеріне бірқатар тапсырма берді. Атап айтқанда, қажетті мемлекеттік қызметтерді мобильді форматқа көшіру жұмысын жандандыру тапсырылды. Үкімет цифрландыруды тағы қалай жүзеге асырмақ? Ол жайында бізге дәл қазір әріптесім Риат Шони айтып бермек. Риат, қайырлы кеш. Жалпы осы анықтамалар шынында да цифрлық жүйеге көшіле ме? Қайырлы кеш, әріптестер. Шынымен де Асқар Мамин бүгін цифрлық даму министрлігінен маңызды әлеуметтік қызметтерді eGov мобайлға ауыстыру бойынша жоспарды бекітуді міндеттеді. Бұдан бөлек премьер-министр цифрландыру саласындағы жаңалықтарды түсіндіру жұмысына ерекше көңіл бөлу қажеттігін алға тартты. Жалпы қазір мемлекеттік қызметтер тізілімінде 698 мемлекеттік қызмет түрі қарастырылған. Қазақстандықтар оның 85,5%-ын онлайн режимде пайдалана алады. Ал осы жылдың соңына дейін бұл көрсеткіш 90%-ке дейін жеткізілмек. Тағы жыр болған eGov-қа тіркелуде жеңілдей түспек. Бұрынғыда электрондық цифрлық қолтаңба арқылы емес, биометрия арқылы тіркелуге болады. Яғни ұялы телефоныңызбен селфи жасап, бірқатар сұрақтарға жауап беруге жетті. Бұл жүйе әлі сынақтан өту үстінде. Осы айдың соңына дейін іске қосылады деп жоспарланған. Бұдан бөлек, көп талап ететін құжаттар eGov Mobile қосымшасына шығарылады. Бұнда жеке куәліктен басқа жүргізуші куәлігі, дипломдар сынды құжаттар енгізілмек. Яғни азаматтар өздерінің ұялы телефондар арқылы мәліметтермен бөлісе алады. Ол үшін QR-кодты көрсету керек, немесе кез келген мессенджер арқылы анықтаманы жібере алады. Жалпы биыл жыл соңына дейін 30-ға жуық қағаз анықтамалып тасталатын болады. Қоғамдық мониторинг нәтижесі бойынша электронды қызметтердің сапасы бойынша ең озық өңірлер Ақмола, Қызылорда, Қарағанды, Қостанай және Батыс Қазақстан облыстары. Ал Алматы облысы мен Шымкентте бұл жұмыс тиісті деңгейде емес. Барлық жергілікті атқарушы органдар мемлекеттік қызметтер көрсету сапасына қанағаттану деңгейін кемінде 80%-ға жеткізу тиіс. Халыққа біздің жұмыстың нақты нәтижесі қажет. Жалпы 2021 жылы қағаз анықтамаларын қажеттілігін толығымен жоюымыз керек. Азаматтарға арналған үкімет корпорациясының қызметтері жеткізді және барлық онлайн қызметтер мен сервистердің 100% қолжетімділігі қамтамасыз етуіміз қажет. Жалпы қазіргі таңда мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына жылына 3 миллионнан астам жүгінеді екен. Яғни автокөлік жүгінеді екен. Яғни азаматтар өздерінің ұялы телефондары арқылы кешіріңіздер. Онлайн болғанның өзінде халық ұзын сонар кезектерде тұрады. Цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Бағдат Мусин. Бұл жүйе оңтайландырылмақ. Енді көлік сатып алған адам темір тұлпарды сатқан адамның шотына ақша аударған жағдайда көлік иесі автоматты түрде өзгереді. Жоба пилоттық режимде банктық қосымша арқылы іске қосылады. Ал мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтарында тек жүргізуші куәлігін алу қызметі қалады. Өйткені автодромда емтихан тапсыру қажет. Дегенмен Шығыс Қазақстан мен Түркістан облыстарында бұндай автодромдар жоқ екен. Тағы айта кету керек, ауылдарға интернет жеткізу жобасы аясында 1200 елді мекенде интернетке қол жетімділікті қамтамасыз ететін арнайы киоскілер орнатылмақ.
Ол арқылы тұрғындар аудандық әкімдікке, халыққа қызмет көрсету орталығына немесе медициналық мекемелерге видео байланыс арқылы жүгіне алады, дейді Бағдат Мусин. Ал енді бұл аталған міндеттер мен жоспарлар қалай жүзеге асырылатындығын уақыт көрсетеді, тәртіптестер. Мен де бүгінге айтарым осы. Таяқты ақпараттарыңызға рахмет, Риат. Ал біз хабарымызды жалғастырамыз. Осы үкімет отырысында Асқар Мамин тауарлардың заңды немесе заңсыз екенін анықтауға мүмкіндік беретін тегін мобильді қосымшалардың енгізілетінін айтты. Олар нақты сауда және нақты өнім деп аталады. Бұдан бұлайк еліміздегі бөлшек сауда орындары сканерлермен жабдықталып жатыр. Жалпы тауарларды таңбалау және қадағалау жүйесі отандық нарықты сапасыз өнімнен қорғауға және қазақстандық тауар өндірушілердің бәсекеге қабілеттілігін арттыруға мүмкіндік береді. Қазір Қазақстан аумағында бүкіл тізбек бойынша тауарларды қадағалаудың ұлттық жүйесі құрылған. Оның арқасында биылға 10 айдың ішінде кеден баждарының қосымша құн салығы және акциздердің қосымша түсімдері 132 миллиард теңгеге жетті. Ал 2025 жылға дейін жалпы нәтиже 2,16 триллион теңгеден асуы мүмкіндеген болжам бар. Тауарында тауары бар, бірақ енді олардың арасында ара жігін ажырату оңайға соқпай тұрлы бар. Иә, дұрыс айтасыз. Үкімет басшысы айтқан тауарларды заңды немесе заңсыз екенін анықтайтын түрлі мобильді қосымшалар енгізілетін болса, жағдай әлдеқайда түзеледі деп ойлаймын. Оның үстіне алаяқтардың құрығына түсетіндер де азаю керек. Алаяқтардың көкесі енді нағыз қаржылық пирамидалардың айналасында тұрған сияқты меніңше. Ондаған мектеп немесе мыңнан астам пәтер. Қазақстандықтар осыншама ғимаратты салуға болатын ақшаны қаржы пирамидаларына жұмсаған. Яғни 33 миллиард теңге деген сөз. Естіген жанның енді жүрегіне батады әрине. Бұл нағыз қаржылық сауаттылықтың төмендігі. Иә, жігер, мұның бәрі тек осы жылы болған қылмыстар. Ол бойынша қазір 250 қылмыстық іс қозғалып, 98 адам тергелуде. Күдіктілердің бірқатары шетел асып үлгеріпті. Адамдар қайда жаңылып, неден сүрінуде? Келесі сюжеттен көрейік. Мен ол ұйымға сенген жоқпын, мен шақырған досыма сендім. Жақсы дос жолда қалдырмайды. Бақытжан осы ұстанымды ұстаған, үлкендердің тәрбиесін көрген ақ көңіл азамат. Сол ақ көңілдігі, аңғалдығы, жұртқа сенгіштігі басына соққы болды. Ең қатты зардап шеккен менің отбасым шығар. Өйткені мен 300 мың теңге несие алдым, және де әйелім де байқатпай өзіне ол да несие алды, және де отбасым да, анам да несие алды. Сонда бір үйден үш адам несие алып отырмыз. Бәрін пирамидаға салды. Үйіміз бір-біріміздің олай жасап жатқанымызды білген жоқпыз. Алаяқтықтың бұл түрі жекелеген адамдарды былай қойып тұтас әулетті. Тіпті жекелеген өңірлерді қамтитын деңгейге жеткен. Ең көп зардап шегушілер батыс және оңтүстік Қазақстан облысының тұрғындары. Нұрсұлтан қаласы, Павлодар, Қызылорда, Маңғыстау облыстарында арызданушылар көп болды. Сандарды сөйлетсек, ресми түрде тіркелген жәбірленуші 25 мың адам. Оларды сан қақтырып кеткендерге қатысты 250 қылмыстық іс қозғалыпты. Шығын көлемі 33 миллиард теңге. Условно выделяется 4 вида финансовых пирамид. Еліміздегі қаржы пирамидалары түрленіп барады. Біріншісі желілік маркетинг түрінде жұмыс істейтіндер. Екіншісі тұтыну немесе ипотекалық кредиттің балама қызметін ұсынушылар. Сондай-ақ ломбард әлеуметтік желідегі касса түрінде де әрекет етуде. Тағы бір түрі әйгілі брендтердің жалған акциясын сату. Бұл іспен еліміздің 5 аймағында шетелдік азаматтар айналысқан. Салым көлемі 1000 доллардан басталған. Салымшыларға ай сайын жалпы салған соммаларынан 6% пайда алатыны және де қол қойған жаңа серіктестің салым соммасынан 5% алатыны уәде еткен. Шындығында салымшылардың ақша қаражаттарын пирамидас ұйымдастырушылары өздеріне жаратып, брендті компаниялардың жалған акцияларына орнына берген. Дегенмен өзгелерді алдап қаржы жымқырушылардың негізгі бөлігі өз азаматтарымыз. Қазір 98 адам тергелуде. Олардың бір қатарынан қаржылай және мүліктік заттар тәркіленген. Бірақ оның көлемі барлық шығынды жабуға жетпейді. Ол офис әлге жабық әлде, бірақ ақшаны ешкім қайтарып береміз деп айтпады әлі. Ердәулет Ыбырайұлы, Әлібек Әлиев, қорытынды жаңалықтар. Қазақстанның халық партиясы есірткі жарнамасын жою және алдын алу жолдарын талқылады. Тұрғын үйлердің қабырғасына нашақорлық заттары сатылатын электронды мекенжайларды жазып кету деректері тыйылмай тұр. Онлайн жиында партиялықтар ішкі істер органдарының өкілдерімен бірге мәселені жан жақты саралады. Саяси ұйым ең алдымен аулаларда бейнебақылау құрылғыларын көбейтуді ұсынды. Сонымен қатар тұрғындарға кеңінен түсінік жұмыстарын жүргізу керектігі айтылды. Есірткіге қатысты жасырын жарнама көрген адамдар бірден тәртіп сақшыларына хабарласуы
тиіс. Партиялықтар бұл бағытта полиция мен Бұқара байланысын нығайту шараларының маңызына тоқталды. Үйдің бұрыштарында жарда, ондай телеграм, я болмаса инстаграмның адрестерімен жазылған, солар деген алдын алу керек. Мектептерде үгіт насихат өткізіп, ондайдың дұрыс еместігін нашаға қарсы күресті көбейту керек. Пандемия жағдайына қарамастан, қазақстандықтардың алдағы парламенттік сайлауына қатысу көрсеткіші 72%-ке жетуі мүмкін. Сарапшылар осылай болжап отыр. Бұл көрсеткіш 4 жыл бұрынғы сайлаудағы халық белсенділігімен салыстырғанда бір шама төмен. Естеріңізге сала кетейік, бұған дейінгі сайлауда дауыс берушілер көрсеткіші 77% деңгейінде болған. Саясаттанушы Максим Казначеевтің пікірінше, карантиндік тәуекелдерге қарамастан саяси партиялардың белсенділігі жоғары. Сондай-ақ саясаттанушы қазақстандық сайлаушылар ұмтылуы тиіс тәжірибені атап өтті. Мысалы, Еуропаның бірқатар елдерінде азаматтардың түгел дерлігі дауыс береді. Сондықтан сайлау нәтижесі ешқашан ешқандай күмән тудырмайды. В Италии просто законодательно граждане обязаны принимать участие в голосовании. Италияда заң тұрғысынан барлық азамат сайлауға қатысуға міндетті. Сондықтан оларда бұл көрсеткіш 100%-ке жетеді. Егер дауыс беруші сайлау учаскесіне салмақты себепсіз келмесе, оған айыппұл салынады. Ал мысалы, Солтүстік Америкада медиа технологиялар белсенді қолданылады. Бұл тенденцияны өткен ақш сайлауынан да байқадық. Эпидемия сәтінде де жауапкершілігі жоғары сайлаушылар өз дауыстарын пошта арқылы жіберген. Бүгін Елордада қазақтың шығу тегі мен генеалогиясын зерттеуші қазақтан шыққан тұңғыш антрополог Оразақ Смағұлов пен ғалым Айнагүл Смағұлованың «Қазақ халқы және ата тегі» атты кітаптың тұсауы кесілді. Оның жалпы мазмұны ежелгі қазақтың ата мекені, шығу тегі, тарихи биологиялық дамуына байланысты этноантропологиясы түркі тілдес, халықтардың лингвистикасы талданған. Ғылыми еңбекте антрополог ғалым Оразақ Смағұловтың 50 жыл жинаған материалдар негізінде қазақтың келбеті, қан жүйесі, тіс морфологиясы, тері бедерімен қаңқа сүйектеріне жасалған салыстырмалы зерттеулері топтастырылған. Айта кетейік, қазақтан шыққан тұңғыш антрополог Оразақ Смағұлов биыл 90 жасқа толды. Осыған орай шара барысында ғалымға Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің құрметті профессор атағы берілді. Ал тарихшылардың ұлттық конгресі ұсынуымен және университет ғылыми кеңесінің шешімімен күлтегін медальде табыс етілді. Халқымыздың 50 ғасырлық тарихы барлығын әлемді тұңғыш рет дәлелденіп отыр. Енді сондықтан біз елімізде тұрып атқан басқа халқын өкілдері түсіне білу керек. Қай елдің жерінде, қай елдің төрінде бұлар қызмет етіп тіршілік жасап атқан. Қазақ халқының бағы бар екен егемендікті. Күн туып, оның осындай тарихы жазылып, биологиялық, генетикалық халқымның келешектегі өмірі ақ жол болып, мәңгі бақытқа бөлінсін деген тілек білдіремін. Қарасу Қостанай облысындағы жер көлемі мен халық саны жағынан іргелі аудандардың бірі. Осындай ауқымды ауданда алғаш рет қазақ мектебі 10 жыл бұрын ғана ашылды. Оның өзі бастапқыда бастауыш болып, кейіннен ғана 9 жылдыққа айналыпты. Иә, жергілікті халық мемлекеттік тілде дәріс беретін жаңа мектеп салу жөнінде көптен бері айтып жүр. Осы мәселе қалай шешімін тауып жатқандығын тілшіміз біліп қайтты. Мынау Қарасудағы жалғыз қазақ мектебі жарты ғасыр бұрын салынған бұл ғимарат мектепке лайықталмаған. Ішінде не спорт залы, не акт залы жоқ. Мектеп алдындағы ауласы жолға тақау және тым тар. 1968 жылы интернат ретінде салынған бұл ғимаратта бір кездері кітапқана орналасты. Одан кейін қазақ мектебіне айналды. Ескі ғимарат демесең, ішкі жөндеуі келісті. Алайда оқу ордасы деген атына заты сай емес. Біз мынау жастар спорт мектебіне осы 10 жыл болды, сонда барып балалар спортпен айналысады. Олардың спорт залдары өздеріне қажет, бос болмайды. Мектеп ауласы мүлдем жоқ. Балалар не жүгіріп ойнай алмайды. Арнайы заман талабына сай кең кабинеттеріміз жоқ. Қазір 9 жылдық мектепте 65 бала білім алып жатыр. Көбейтуге болар еді, оған мүмкіндіктері жоқ. Ата-аналар да жүдеу жадау күйдегі мектепке балаларын бергісі жоқ. Қазақ мектебіне бергісі келетіндер көп негізі. Мектеп енді шағын болғаннан кейін сол себептен де басқа мектептерге кетіп атады балалар. Жаңағы 9 жылдық болғаннан кейін 9 жылдан кейін ойлайды қайда береміз баламызды деп. Жергілікті тұрғындардың мемлекеттік тілде оқытатын жаңа мектеп салынса деген тілегі аяқсыз қалған жоқ. Биыл мамыр айында мемлекеттік бағдарлама бойынша облыстық бюджеттен 1 миллиард 300 миллион теңгеге жуық қаржы бөлініп, 320 орындық оқу ордасының құрылысы басталды. Жоспар бойынша мердігер оны жыл аяғына дейін тапсыруға тиісті болатын. Алайда жер қабатының өзіндік ерекшелігі, топырақтың тым ылғалдылығы бұл мерзімді кешеуілдетуге мәжбүр етіп отыр. Біз келгенде су тұрған жерде. Пока жер құрғағанша
бір айдай уақыт жоғалтып алдық. Биылғы жылғы жобамыз бойынша қабырғасын, төбесін жылуды қосып, ішкі отделкасын немесемен, оборудованиясымен бітіреміз жаңа жылға дейін. Келесі жылға жаңа сыртқы асфальт, брусчатка, тартан покрыт, спортплощадка, ағаш егу, сондай жұмыстар болады. Май, июнь, екі айда бітіреміз. Сонымен жаңа мектеп келері оқу жылы пайдалануға беріледі. Ал бала санын толтыруда еш қиындық жоқ дейді жергілікті ұстаздар. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, қорытынды жаңалықтар, Қостанай облысы. Ал Ақтөбе облысының Темір ауданы орталығына жаңа мектеп ғимараты қолданысқа берілді. Құрылысы 2 жылға жуық жүргізілген білім ордасы 320 оқушыға арналған. Нәтижесінде Шұбарқұдық кентіндегі 3 ауысымдық білім беру мәселесі толығымен шешімін тапты. Аймақтан тілшіміз айтып берсін. Алтын алқа иегері Рускүл Қоштанбекова осы мектепте қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен білім береді. Қазір оқу үрдісі онлайн болғанына қарамастан жаңа ғимараттың ашылу салтанатына қатысып, бөлмелердің жабдықтарын көруге асыққан. Себебі мектепке педагогтың өзінен бөлек 5 бүлдіршінінде күнделікті келетін болады. Балаларымыздың 5-уі жан жақта қысты күні тоңып, жазды күні ыссына төзіп келген қуанышына біз шегіміз жоқ. Осындай жаңа мектептің салғанына балаларымыз да қуанып жатыр. Осы мектебімізге тілейтінімін білімді ұрпақ және мұғалімдерге шығармашылық табыс тілеймін. Құрылысына 1 миллиард 200 миллион теңге жұмсалған ғимарат заманауи білім талаптарына сай. Химия мен физика кабинеттері, спорт залы мен асхананы айтпағанда, Шалғай ауыл балаларына арналған интернаты да бар. Салтанатты шараға арнайы келіп қатысқан облыс әкімі мектеп оқушыларына робототехника классының да жабдықталатындығын жеткізді. Келешекте бәсекелестікке қабілетті ұрпақтар беру, соған тиісті білім беру, заманауи технологияларды игеру жағдай басты міндеттеріміздің бірі. Біз енді қолымыздан келгенше дейін мүмкіншілік жасап отырмыз. Ал қалған уақытта сапалы білім алып, бәсекелестікке қабілетті болу, бұл енді өздеріңізге байланысты. Алдағы жылы Темір ауданының Шұбаршы ауылында да дәл осындай мектеп құрылысы аяқталуы тиіс. Жалпы қазір өңірде 20 оқу ордасы салынуда. Бұл мақсатқа бюджеттен 6 миллиард 400 миллион теңге бөлінген. Білім беру нысандары қолданысқа берілген соң аймақта 3 ауысымды және апатты ғимараттар мәселесі шешімін табуы тиіс. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Бүгіннің бас жаңалықтары міне осылай қорытындыладық. Қымбатты көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан және Хабар News YouTube каналымыздан көре аласыздар. Еліміздегі ең маңызды ақпараттарды білгіңіз келсе, арнамыздың YouTube-тағы каналына жазылыңыздар. Ал біз барлық пікірлерді оқимыз, сондықтан комментарий қалдырыңыздар. Хабардан алыстамаңыз, жаңалықтан қалыс қалмаңыз. Хабар үзілмесін.